Сәлем балақай. Бүгін біздер пысықтау сабағын 61-ші сабақты берілген тапсырманы орындаймыз. Кәне бірінші тапсырмаға қарайық. Сағат қай уақытты көрсетіп тұр? Осы уақыттарда жолды қардан тазалайтын техникалар не істеді? Суреттегі іс-әрекеттердің арасында неше сағат өтті? Кәне бірге орындайық. Бұл жерде сағат 6-ны көрсетіп тұр. Бұл кезде техника қарды жолды қардан тазалады. Келесі сағат 9-ды көрсетіп тұр. Бұл кезде қарды жолдан үйілген қарларды алып тастады. Келесі үшінші сағат 3-ті көрсетіп тұр. 15:00 деп айтамыз басқаша. Және түскі уақыт. Және бұл жерде тазаланған қарларды тасыды. Бұлардың арасында қанша уақыт өткендігін табу үшін 9-дан 6-ны азайтамыз. Сонда тең болады 3-ге. Келесі бұл жердегін табу үшін 15 түстен кейінгі уақыт, 15, 3-ті 15 деп айтады. Азайтамыз 9 тең болады 6. Бұл жердегі іс-әрекеттердің арасындағы уақыттарды анықтадық. Келесі тапсырма. Шыршаға арналған ойыншықтарды тіз. Қандай амалдар таңбасын қою керек түсіндір. Кәне, бірінші бұл жерде ойыншықтарда 4, 2, 6. Енді бұл жерде 6 болу үшін қандай таңба тұру керек? Қосу таңбасы. 3, 1 тең 2-ге. Бұл жерде азайту таңбасы. 7, 3, 4. Бұл жерде де азайту таңбасы. 2, 3, 5. Бұл жерде қосу таңбасы тұрады. Келесі фигуралардың қайсысы артық? Неге екенін түсіндір. Фигураларды ойша бір бағытта бұрып, оларды салыстыр. Кәне, фигуралардың қайсысы артық? Бұл жерде 4-ші тұрған фигура артық. Өйткені біздер бұл жердегі түстерге орналасуына қарай мән береміз. Келесі тапсырмадағы қайсысы артық? Кәне қарап көрейік. Бұл жердегі бірінші сурет, бірінші фигура артық. Бұл жердегі түстері бойынша анықтаймыз. Келесі шамалар жоба жұмысы. Үйіңде қандай сыйымдылықтағы кастрөлдер барын анықта, олардың суретін салып, атын жаз. Мына азық-түліктерді білесің бе? Үйде немесе дүкенде олардың массасын немесе сыйымдылығын анықта, суретін салып, атын жаз. Бұл үйде орындауға арналған тапсырма. Бүгінгі тапсырмалар өте оңай және түсінікті болды деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше.